Assalamualaikum ағайындар, бүгін 11 тамыз. Мына қойлардың келгеніне тура 1 ай 7 күн болды, яғни 1 ай 1 апта болды. Үшеуі бүгін біреуі сатылды. 65 мыңға кетті. Бұл мына екеуінен ірі түгін. Енді қойларға беріп тұрған жем қазіргі кебекке бидайды араластырып беріп атам. Қазіргі уақыт 2 аптаның үсті болып қалды. Бидайды жібітіп беріп тұрмын. Оған дейін тек қана таза бидай бергенмін. Бір айдың ішінде қошқардың құйрығы көтерілген. Байқап тұрсыздар. Кейін кезде скелет болып келген. Сосын жеп тұрған жоңышқа. Мынау енді білмеймін. Шамалы өзі шеттеп. Сосын тамаққа да ондай аппетиті жоқ па білмедік енді. Көбіне шеттеп тұрады. Бұл енді ондай қатты құйрық байламай тұр. Ешқандай укол ештеңе салғанымыз жоқ. Бергеніміз келгенде бір таблетка альвен, басқа ештеңе бермедік. Мына қошқар тіпа-тіпа. Тамағы алыса жаман емес. Жемде жемде жоңышқадай жеп тұр. Бидай болса, таза бидай болса тез-тез тауысып қоятын еді. Енді кебекті шамал-шамал қалдырып-қалдырып барып жейтін болып жүр. Чөй! Неге болса бүгінгі көрініс. YouTube-қа деп арнайы салып қояйын деп шештім. Арчаны түсірейін деп. Оның қозғалмай қалды ғой. Қошқарды құдай қаласа әлде де бағатын боламыз.